Сәлеметсіндер ме, бағалар? Сүретке назар аударайық. Бұл сүретте Өскемен қаласында ағатын Ертіс және Үлбі өзендерінің қосылу жері бейнеленген. Сүретке қарасақ, екі өзеннің өзара араласпағанын байқауға болады. Неге өзендер араласпайды? Бүгін біз осы сұраққа жауап беруге тырысамыз. Сонымен бүгінгі сабағымыздың тақырыбы тығыздық және тығыздықтың өлшем бірлігі. Тәжірибеге көшейік. Шағын эксперимент жасайық. Бір цилиндр мыстан, ал екіншісі алюминийден жасалынған. Осы екі мас көлемдері бірдей екі цилиндрді таразыға қойып өлшейік. Таразыға қойып өлшегенде мыс цилиндр ауыр екенін көріп отырмыз. Сонымен массалары әртүрлі, бірақ та көлемдері бірдей денелердің осындай бейнесі шығады. Екінші тәжірибені былай жасайық. Екі әртүрлі заттан жасалынған денелерді аламыз. Қарап отырсаңыз, олардың көлемдері әртүрлі. Енді оларды таразыға қойып өлшегенде, олардың массалары теңеледі. Осы тәжірибелерден қандай қорытынды шығады? Қорытынды бірінші. Көлемдері бірдей, бірақ тектері әртүрлі денелердің массалары да әртүрлі болады. Екінші қорытынды. Массалары бірдей, әртүрлі заттан жасалынған денелердің көлемдері әртүрлі болады. Осындай нәтижелерді заттардың ішкі құрылымымен түсіндіруге болады. Барлық заттар молекулалардан тұрады. Молекулалардың орналасу және әрекеттесу ерекшеліктеріне байланысты заттар үлкен үш топқа бөлінеді. Қатты денелер, сұйықтықтар және газдар. Әртүрлі денелер массалары әртүрлі молекулалардан тұрады және молекулалардың орналасу тығыздығы да әртүрлі болады. Сондықтан заттардың тығыздығы да әртүрлі болады. Сонымен тығыздық дегеніміз не? Тығыздық бірлік көлемде заттың массасы. Тығыздықтың өлшем бірлігі грамм бөлінген сантиметр куб, немесе негізгі өлшем бірлігіне аударғанда 1000-ға көбейтіп килограмм бөлінген метр кубқа көшеміз. Тығыздық ро әріппен белгіленеді. Анықтамасы бойынша тығыздықтың формуласы масса бөлінген көлем. Кестеге назар аударайық. Бұл тығыздықтар кестесі. Ғалымдар барлық заттардың тығыздықтарын есептеп арнайы кестелерге енгізген. Берілген текшелердің тектерін анықтау үшін кестені пайдалануға болады. Сары текшенің 1 метр куб көлеміне 19300 килограмм зат сияды екен. Сонымен кесте бойынша 19300 килограмм зат алтынға сәйкес келеді. Сондықтан сары текше бұл бізде алтыннан жасалынған текше болып табылады. Қоңыр текшенің 1 метр көлемге 1020 килограмм зат сияды. Сондықтан бұл кесте бойынша емен ағашы болып табылады. Көк текше 1000 килограмм затты сиғызады. Бұл бізде судың тығыздығы болып табылады. Бірінші есепке назар аударайық. Массалары бірде 3 зат берілген. Тығыздықтар кестесін пайдаланып, заттардың тегін анықтауға тырысайық. Бұл үшін тығыздықтар кестесін пайдаланамыз. Бірдей массада заттардың массалары бірдей. Көлемі кіші дененің тығыздығы үлкен болады. Міне көлемі кіші дене, орташа дене және көлемі үлкен дене. Сондықтан массалары бірде 3 зат берілгенде көлемі кішкентай дене алтын болып шығады. Орташа көлемі орташа дене мыс және көлемі үлкен дене алюминий болып табылады. Бұны біз тығыздықтар кестесі бойынша көреміз. Келесі есеп, ыдыстарға массалары бірдей су және спирт құйылған. Тығыздықтар кестесін қолдана отырып, стақандағы сұйықтықтарды анықтайық. Массалары бірдей болғанда, көлемі кіші дененің тығыздығы үлкен болады. Сондықтан, сұйықтық аз ыдыста су, ал сұйықтық көп ыдыста спирт орналасқан. Шағын эксперимент жасап көрейік. Таза стақанға алдымен боялған су құямыз.
Боялған судың үстіне сұйық май құйылады. Қарап тұрсақ, стақан ішіндегі бірінші құйылған су, екінші құйылған сұйық май өзара араласпайды. Бұл неге байланысты екен? Сабақтың басында айтылғандай, екі өзен судың араласпауда осы себепке байланысты. Судың тығыздығы 1000 килограмм бөлінген метр куб, ал майдың тығыздығы шамамен 925 килограмм метр кубқа тен болғандықтан, яғни олардың тығыздықтары әртүрлі болғандықтан, сұйықтықтар араласпайды. Сондықтан Өскемен қаласындағы өзендердің тығыздықтары әртүрлі болғандықтан, олар араласпайды. Бұл құбылысты көптеген жерден бақылауға болады. Экранда тамашалаңыз. Үшінші есеп. Массасы 0,7 килограмм, көлемі 200 метр, сантиметр куб металдың тығыздығын және тегін анықтаңыз. Есептің берілген қысқаша түрде жазамыз. Бұл жерде көлемнің негізгі өлшем бірлігін өрнектейміз SI жүйесінде, одан кейін есептің шешуін қарастырамыз. Есептің шешуі бойынша тығыздықтың формуласы масса бөлінген көлем, белгілі шамаларды орындарына қойып есептегенде жауабы 3500 килограмм бөлінген метр куб шығады. Бұл кесте бойынша алмасқа сәйкес келеді. Сондықтан бұл заттың тегі алмас екенін байқауға болады. Бұл сабақтың тақырыбын бекіту үшін сіздерге келесі өзіндік жұмысқа арналған есептерді ұсынамыз. Және осы есептерді шығару үшін бағала критерийлерді қолдануға ұсынып отырмыз. Есептерді шығару кезінде сиқырлы үшбұрышпен қолдануға болады. Сонымен бүгін сабақта тығыздықтың физикалық мағынасын талдадық, және тығыздыққа байланысты сапалық және сандық есептерді шығаруға үйрендік. Назарларыңызға рахмет, жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін.